сәлеметсіздер ме құрметті оқушылар бүгін біздің сіз сіздермен қарайтын тақырыптарымыз ол ғұндар яғни біздің заманымыздан бұрынғы үшінші ғасыр мен біздің заманымыздың төртінші ғасыр аралығында мекен еткен тайпалық одақ олар ғұндар деп аталады ғұн дегеніміз жалпы бізге ғұндар туралы негізгі дерек көздері олар қытай деректері яғни қытай деректеріндегі ғұн сөзінің мағынасы сюну деген сөз яғни ғұн деген мағынаны білдіреді екен ғұн Ә, жалпы ғұндардың алып жатқан территориясы енесей жағалауынан бастап алтай тауларына дейінгі аралықтың барлығын осы ғұндар алып жатыр екен ғұндардағы жалпы билеуші лауазымы билеуші лауазымы ол шанюй деп аталады яғни құт деген мағынаны білдіреді екен Тәңір құт деген мағынаны білдіреді билеушісі жалпы ә, ғұндардың ең алғашқы билеушісі ол мүде мүде біздің заманымыздан бұрынғы екі жылы ғұн державасын құраған жалпы ғұн державасының құра, құрылуы туралы жазған осы гумилев екен енді мүденің мынандай сөзі бар жер дегеніміз мемлекеттің негізі деп бұл сөз қайдан шыққан жалпы ғұндарға көрші жатқан тайпа ол дун ху деген тайпа болған бұл дунху тайпасы ең бірінші мүдеден ә, дунху тайпасының көсемі ең бірінші мүдеден атын сұрайды одан кейін екінші жарын сұрайды сол кезде ә, соғысқысы келмей жарайды деп ә, бейбітшілікте өмір сүрейік деп мөде атын береді ә, жарын береді үшіншісінде дунху тайпасы мөдеден жерді сұрайды яғни бос жатқан жерін сұрайды сол кезде мөде жер дегеніміз мемлекеттің негізі менің ә, қынды құнды болса да құнарсыз болса да сендерге беретін жерім жоқ деп жалпы іі ә, шабуыл жасап дунху тайпасын өзіне бағындырып алған екен дальше кеттік енді мүде өзінің шани болған тұсында жалпы ә, біздің заманымыздан бұрынғы екі жүз үшінші екі жүз екінші жылдары саян алтай енисей деген сияқты жерлерді басып алған яғни сол жаққа дейін территориясын ұлғайтқан ал біздің заманымыздан бұрынғы екі жүз бірінші жылы алтай тайпаларын түгел дерлік бағындырған екен жалпы ғұндар отыз алтыға жуық ұлыстардан тұрады отыз алты ұлыстан және де жиырма төрт тайпадан тұрған тайпа бұл ә, ұлыстардың ішінде дунху юшы гянгун үйсін қаңлы тағы басқа да тайпалар болған мына ютшы гянгун дегендер қытайларға ұқсайды иә былай айтқан кезде атаулары біздің заманымыздан бұрынғы жүз жетпіс төртінші жылы Мөде қаза болды Мөде қаза болған екен біздің заманымыздан бұрынғы жүз жетпіс жылы одан кейін таққа кім келеді мөденің мұрагері лаушан келеді екен бұл кім мүденің кері. лаушан лаушан тұсындағы жалпы ғұндардың халық саны үш жүз болған лаушан мен любань арасында любань дегеніміз ол қытайдың басшысы біздің заманымыздан бұрынғы жүз сексен жылы өткен екен любанды бұл кезеңдерде лаушан жеңді кім жеңді Лаушан жеңді осы кезеңдерде қытайды жеңген екен дальше кеттік әскери жүйе құрылымына қарайтын болсақ сол қанат орталық қанат және оң қанат болып үш қанатқа бөлінген екен шанүйден кейінгі яғни билеушіден кейінгі билеушіден кейінгі адамдар олар басар. Түменбасылар. төмен басарға шәнүйдің туған туысқандары туған туысқандары жақындары отыратын болған бұл төмен басы яғни ақсақалдар деп аталады бұлар руды басқарған руды ал жаңа біз айттық не дедік ғұндар 24 төрт тұрады дедік әрбір басыда он мыңға жоқ атты әскерлер болған екен әрбір түмен басыда он мыңға жуық атты әскерлер болған яғни бұл нені білдіреді ғұндардың жалпы әскери жағынан да өте ә, көп екенін әскерлерін білдіреді екен келесі халықтардың ұлы қоныс келетін болсақ жалпы ғұндар мен қытай арасындағы соғыс ол үш жылға дейін созылған екен бұл жерде біздің заманымыздан бұрынғы үшінші ғасырда ұлы қытай қорғаны салынды ұлы қытай қорғанының ұзындығы төрт мың километр кейбір деректерде ол сегіз мың километр деп беріледі екен яғни өте үлкен иә бұл ұлы қытай қорғанын ғұндардан қорқып салынды деген де деректер бар ал нақты біздің заманымыздан бұрынғы бірінші ғасырда яғни елу бесінші жылы ғұндар оңтүстік ғұндар және де солтүстік ғұндар болып екіге бөлініп кетеді екен оңтүстік ғұндар бізде хан әулетіне яғни қытайға қосылып кетсе солтүстік ғұндар батысқа қарай жылжып батыс ғұн ұлысын құрады батыс ғұн ұлысын атилла туралы естігендеріңіз бар ма осы қазір батыс ұлысын айтатын боламыз біздің заманымыздан бұрынғы екінші ғасыр мен біздің заманымыздың төртінші ғасыр аралығы халықтардың ұлы қоныс аудару жылдары деп аталады екен яғни қытайдан сонша жыл соғыса бергеннен кейін халықтар шаршап басқа жаққа не сейді, көшуге әрекеттер жасайды екен енді батыс батыс ұлысы біздің заман ә, біздің заманымызда уже бесінші ғасырдың отызыншы жылдары төрт жүз жылдары жалпы аттилла билік құрады рим империясына қауіп төндіреді еділ атилла аты төрт және төрт жүз елу жылдар аралығында өмір сүрген бұл атилланың атымен Атиллан атына волга деген ә, жалпы өзенді білетін шығарсыздар иә сол волга өзені осы атилланың құрметіне аталған өзендердің бірі екен енді бұл атилла өзінің билік құрған кезінде кезінде не істейді румыния мен венгрия жеріндегі ғұндарды біріктіреді рим империясын соның ішінде панони мен мезияны басып алып франция жеріне өтеді және де ә, гале жеріндегі каталоуон шайқасы болып өтеді екен каталон шайқасына қатысады төрт жүз елу бірінші жылы шайқасы болған және де европаны римдіктерден азат еткен де осы атилла екен төрт жүз қырық жылы ателланың сарайында болып атилла туралы бізге дерек қалдырған ол приск 448 жүз қырық атилланың сарайында болды сарайында болды болды және де атилла туралы тағы бір дерек көздері бізге марцеллин жеткізеткен ал атилла деген операны тыңдап көргенсіздер ма атилла операсын осы атилла операсын джузеппе верди жазып қалдырған екен яғни бізде батыс құн ұлысында кімді өттік атилланы өттік өте мықты өте керемет әлі күнге дейін аты аңызға айналған адамдардың бірі болған екен осымен біздің сіздердің ғұндар туралы сабағымыз бітті